Кеш жарық, құрметті көрермен, бұл білімділердің бағын сынайтын «Миллион кімге бұйырады» интеллектуалды шоуы және мен Досымбек Өтеғалиев. Бағдарламаға қатысып, 10 миллион теңгенің иесі атанғыңыз келсе, K1 сөзін 3698 нөміріне жолдап, нұсқаулықтарындаңыз. Толық ақпаратты хабар.кз және миллион.тв.кз сайттарынан біле аласыздар. Ал енді ойынымызды бастайық, бүгінгі ойыншылармен танысып алайық. Қанат Түсенов, Тараз. Мерей Данияр, Алматы. Яков Федоров, Семей. Ғазиз Қайралапов, Бейнеу. Нұрбол Құдайбергенов, Алматы. Азамат Ешматов, Алматы. Айдын Есіркеген, Сарқан. Мәди Жандыбай, Алматы. Эльмира Әзіретбергенова, Түркістан. Еркебұлан Толқынов, Алматы облысы. Міне, құрметті көрермендер, ойыншыларымызбен танысып алдық. Сіздерге сәттілік тілейміз, естеріңізде болсын. Бұл іріктеу кезеңінде сіздер сұраққа дұрыс және тез жауап берулеріңіз керек. Кім бірінші болып жауап береді, сол ойындар қарай жалғастырады. Дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар, іріктеу кезеңінің сұрағына назар қойыңыздар. Мына мақалдың сөздерін ретімен орналастырыңыз. Іші кеніші ел өнер. Көпке танымал мақал, ешқандай қиындық туғызбайтын шығар. Енді мақалдың дұрыс мәтінімен танысайық. Әрине, ел іші, өнер кеніші. Қанша ойыншы дұрыс жауап берді екен? Бірнеше ойыншы дұрыс жауап берген, ал бірінші болып Қанат Түсенов. Құттықтаймыз, Қанат, ортаға келіңіз. Сіз ең бірінші болып дұрыс жауап бердіңіз, келіңіз. Қанат, құттықтаймын тағы да. Жүріңіз, аспайық та саспайық. Ойынымызды бастайық, е? Жүріңіз. Біздің бүгінгі ойыншымыз Қанат Түсенов. Жамбыл облысы, Сарысу ауданы, Жайылма ауылының тумасы, алайда қазіргі уақытта Алматы қаласында тұрады. Бүгін ойынға Жамбыл облысы, Тараз қаласының атынан шығып отырсыз. Дәл солай. Жақсы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін бітірдіңіз. Қай мамандық бойынша? Менеджмент мамандығы бойынша. Менеджмент мамандығы бойынша. Қазір осы қаржы саласында жұмыс істеп жатырсыз. Yeah, солай ғой. Дәл солай. Сізге бүгін жанкүйер болып ініңіз Қанағат келіп отыр, иә? Қанағат. Қанағат, қош келдіңіз. Қош көрдік. Қанатқа қандай тілек тілейміз? Ағама Алла жеңіс нәсіп етсін, Алла жар болсын. Алла жар болсын. Жақсы. Бізде тілекшіміз сұрақты зейін қойып тыңдап, парасат пайымыңыз сізді қомақты қаржыға жеткізсін деген тілек тілегін береді. Рахмет. Айтқаныңыз келсін. Өйткені сізді үйде парасат және зейін деген екі ұлыңыз күтіп отыр. Жақсы. Ойының ережесімен түсіндіре кетейін. Сізге 15 сұрақ қойылады қазір. 5-ші сұрақ 20 мың теңге, 10-ші сұрақ 300 мың теңге. 15 сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, 10 миллион теңге ұтасыз. 50-50 досыңызға қоңырау соғу және көрермендердің көмегі сияқты жеңілдіктер беріледі. Ойын барысында белгілі бір сұраққа жауап бере алмай қиналып жатсаңыз, онда ұтқан сомаңызды алып ойынды тоқтатсаңыз болады. Түсінікті ме, ереже? Түсінікті. Ойынды бастаймыз ба? Бастаймыз. Бастаймыз онда ойынымызды. Бірінші сұрақ, 1000 теңге. Күн санап өсетін ертегі кейіпкері, ертөстік, таусоғар, желаяқ, тасшабала. А нұсқасы ертөстік. А нұсқасы ертөстік. Дұрыс, күн санап, сағат санап өсетін ертөстік. Келесі сұрақ, 2500 теңге. Неке жүзігін қай саусаққа тағады? Бас бармақ, ортан терек, шылдыр шүмек, кішкентай бөбек. Шылдыр шүмек сын ұсқасы. Сын ұсқасы шылдыр шүмек. Дұрыс, ары қарай жалғастырамыз. Келесі сұрақ 5000 теңге. Мен қазақпын әнінің алғашқы орындаушысын атаңыз. Мейрамбек Беспаев, Қайрат Нұртас, Ерболат Құдайберген, Дастан Оразбеков. Сын ұсқасы Ерболат Құдайберген. Ерболат Құдайберген сын ұсқасы. Қабылдаймыз және дұрыс.
Келесі сұрақ. 4-ші сұрақ 10 000 теңге. Экономика ғылымына қатысты терминді атаңыз. Аванс, глобус, валенттілік поэма. А нұсқасы аванс. А нұсқасы аванс. Әрине, бұл қаржыгерге ешқандай қиындық туғызбайды. Дұрыс. Міне, біздер алғашқы күймейтін сома 5-ші сұрақ 20 000 теңгеге жеттік. Ақштың астанасы қай қала? Нью-Йорк, Вашингтон, Лос-Анджелес, Даллас. В нұсқасы Вашингтон. Б нұсқасы Вашингтон. Дұрыс. Қанат, мен сізді құттықтаймын. Сіз 20 000 теңгенің иесі атандыңыз. Әлі барлық жеңілдіктеріңіз сақталған, сондықтан сізге сұрақ. Ойын жалғастырамыз ба? Әрине жалғастырамыз. Әрине жалғастырамыз. Visa All in Gold картасы бойынша тегін SMS хабарлама алуға болады. Алтыншы сұрақ 40 000 теңге. Зейін қойып тыңдаңыз. 13-ші халықаралық мұсылмандар киносы фестивалінде ең үздік ер адам рөлі жүлдесімен марапатталған қазақ актері. Дулыға Ақмолда, Еркебұлан Дайыров, Берік Айтшанов, Азат Сейтметов. Енді мұсылмандар киносы фестивалі болса, бір сонда дінге қатысты кино болып тұр ғой. Дулыға Ақмолдан ондай киносын білмеймін. Берік Айтшановтікін білмейді екен. Сонымен Қанат қай нұсқаны таңдайды. Есіңізге сала кетейік, сіздің жеңілдіктеріңіз бар, үш жеңілдігіңіз бар. Залдың көмегін сұрап көрейік. Залдың көмегін сұрамақшысыз. Жақсы. Құрметті көрермендер, Қанат сіздерден көмек сұрап отыр. Қолдарыңызға пультті алып дауыс берсеңіздер, сұрақты оқи кетейін. 13-ші халықаралық мұсылмандар киносы фестивалінде ең үздік ер адам рөлі жүлдесімен марапатталған қазақ актері. А. Дулыға Ақмолда. Б. Еркебұлан Дайыров. С. Берік Айтшанов. Д. Азат Сейтметов. Дауыс беріңіздер. Міне, біздің көрермендеріміз дауыс берді. А нұсқасына 64%, Б нұсқасына 12, Д нұсқасына 23%. Дауыс берген екен. Сонымен Қанат қай нұсқаны таңдайды? Залдың жауабымен келсем. Залдың жауабымен келсесіз, көрермендер ұсынған нұсқаны қабылдайсыз, иә? Қабылдаймыз. Біз қабылдайық па? Қабылдайық. Жақсы, қабылдаймыз. А нұсқасы Дулыға Ақмолда дейді. Фестиваль Қазан қаласында өткен. 2017 жылы Сәбит Құрманбековтің фильмі болатын бұл. Оралман фильмін көрдіңіз бе? Жоқ. Онда барып қараңыз. Бұл фильмде Дулыға Ақмолда ойнайды. Дұрыс. Дұрыс. Дулыға Ақмолда марапатталған болатын. Келесі сұрақ. 7-ші сұрақ 60 000 теңге. Infiniti көлігінің эмблемасында не бейнеленген? Эверест шыңы, шексіздікке бастайтын жол, Барикутин жанартауы, қисық таға. Эмблемасын білемін, бірақ бұл қандай, қандай мағынаны білдіретінін білмейді екен. Эверест шыңы келеді, жанартауға келеді. Инфинити. Сонымен қай нұсқа? 50-50 жеңілдігін пайдаланып көрейік. 50-50 жеңілдігін пайдаланбақшысыз. Жақсы, Қанат тағы бір жеңілдігін пайдаланып отыр. Компьютер 2 бұрыс жауапты алып тастасын. Шексіздікке бастайтын жол және қисық таға дейді. Шексіздікке бастайтын жол. Қабылдайын, иә? Қабылдайық. Жақсы, қабылдайық. Б нұсқасы шексіздікке бастайтын жол дейді Қанат. Ағылшын тілінен аударғанда Infinity деген сөз ол
шексіздік дегенді білдіреді екен. Сондықтан дұрысы шексіздікке бастайтын жол. Дұрыс. Дұрыс, ойынымызды қарай жалғастырамыз. Сегізінші сұрақ 90 мың теңге. Ежелгі Мысырда даналық пен білім құдайын қалай атаған? А. Себек, Б. Монту, С. Ях, Д. Тот. Жауабын білмеймін толық. Сіздің жеңілдігіңіз бар? Жеңілдікті пайдаланамыз, амал жоқ. Жақсы. Үшінші жеңілдікті де пайдаланғысы келіп отыр, Қанат. Яғни сіз досыңызға қоңырау соғаласыз. Кімге? Қанаттың достарымен бізде танысып алайық. Кім деген достары бар екен? Олжас Төлеу, Мақсат Түсен, Мөлдір Қайназарова. Ежелгі Мысырды кім жақсы біледі? Кімді таңдайсыз? Олжас Төлеу, Олжасты таңдайық. Олжас Төлеуге телефон соғамыз қазір. Олжас Төлеуге хабарласайық. Олжас, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Бұл миллион кімге бұйырады бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Досымбек Өтеғалиев. Менің қарсымда сіздің досыңыз отыр, Қанат Түсенов. Қанат, бір сұраққа жауап бере алмай қиналыңқырап тұр, сіз көмектесіп жіберіңіз. Олжас, Қанат, естеріңізге сала кетейін, сіздерде 30 секунд уақыт бар, сондықтан уақытты тиімді пайдалануға тырысыңыздар. Бастаңыз. Олжас, Египетте даналық пен білім құдайын қалай атаған? Себек, Монту, Ях, Тот. Даналық пен білім құдайы Египетте. Себек, ежелгі Египетте. Себек, Монту, Ях, Тот. 10 секунд. Тот. Тот, рахмет. Сенімсің бе? Тот, сенімді мұны, тот. Рахмет, Олжас. Давай, сәттілік. Рахмет. Міне, досыңыз тот деген нұсқаны ұсынды, алайда әрине таңдау еркі өзіңізде. Сіз қай нұсқаны қабылдайсыз? Мен досымды жақсы білемін, ол сенімді болмаса жауап бермейтін адам. Сол үшін бос сөйлемейді дейсіз ғой, Олжас. Иә, экономист болып істейді. Досыңыз ұсынған ды нұсқасын қабылдаймыз. Қабылдаймыз, келісемін. Жақсы, қабылдайық. Ежелгі Мысырдағы даналық пен білім құдайы. Тот, дұрыс. Білім мен даналықтың құдайы. Келесі сұрақ. Келесі сұрақ. Тоғызыншы сұрақ. 150 мың теңге. Сізде бірде бір жеңілдік қалмады. Қазақ тілді Википедия қашан іске қосылды? 2001 жылы, 2002 жылы, 2005 жылы және 2008 жылы. Қазақ тілді Википедия қашан іске қосылды? Пайдаланып жүрсіз бе? Жалпы бұл Википедияны? Википедияны пайдаланам, бірақ көбінесе орыс тілді нұсқаны. Қазақ тілдісі? Екі нұсқаның бірі деп ойлаймын, 2005 немесе 2008. Менің ойымша... Қай нұсқаны қабылдайын? Қазақ тілді. Екі мың сегізінші жыл деп көрейік, тәуекел. Тәуекел етпексіз. Қабылдайын ба? Қабылдаңыз. Жақсы. Өкінішке қарай сізде бірде бір жеңілдік сақталмады. Сондықтан тәуекел етіп, белгілі бір нұсқаны таңдауыңыз дұрыс. Өйткені сіз бұл жерге ойнау үшін келдіңіз. Ұту үшін келдіңіз. Әлде ұту мақсат емес, осы миллион кімге бұйырады бағдарламасына қатысу мақсат болды ма? Негізгі мақсат қатысу. Негізгі мақсатыңыз қатысу болса, сіздің мақсатыңыз орындалды. Орындалды, өйткені Қазақ тілді Википедия 2002 жылдың 3-ші маусымында пайда болған екен. Қанат, сізге рахмет. Сіз 20 мың теңгенің иесі атандыңыз. Ұтысыңыз құтты болсын. Рахмет. Сізге сәттілік тілеймін. Рахмет. Сау болыңыз.
Сбербанктың 1.3% шексіз кэшбегі бар Visa All in Gold картасын ашыңыз. Visa All in Gold картасы тегін беріледі. Қанат түсен 9-шы сұрақтан қателесіп, ойыннан шығып қалды. Алайда ол бүгінгі ойыннан құрғалы кеткен жоқ, 20,000 теңгені ұтты. Ендігі кезек, іріктеу кезеңінде, құрметті ойыншылар, мұқият болыңыздар. Сіздерге сәттілік тілейміз. Іріктеу кезеңінің сұрағына назар қойыңыздар. Лионель Месси, Криштиану Роналду, Мухаммед Салах, Неймар ойнайтын футбол клубтарын ретімен орналастырыңыз. Нұсқалары Пари Сен-Жермен, Ювентус, Ливерпуль, Барселона. Футбол сүйер қауымға жақсы таныс сұрақ шығар. Ешқандай қиындық туғызбас. Енді дұрыс ретімен танысайық. Сонымен Барселона, Ювентус, Ливерпуль, Пари Сен-Жермен. Қанша ойыншы дұрыс жауап берген? 5 ойыншы дұрыс жауап берген. Ал бірінші болып Мерей Данияр, құтты болсын. Мерей, ортаға келіңіз. Құтты болсын. Мерей, сізді құттықтаймын. Бала кезіңізде футбол секциясына барғаныңыздың пайдасы ғой деймін жаңа тиген, иә? Жүріңіз, ойынымызды бастайық. Мерей Данияр, Түркістан облысы, Бәйдібек ауданы, Шаян ауылының тумасы, қазіргі уақытта Алматы қаласында тұрып, осы жерде жұмыс істеп жатырсыз. Дәл солай. Бір емес Мерейдің екі жоғарғы оқу орнын бітірген, білімі бір емес екі мамандық иесі, алғашында құрылысшы, сосын заңгер мамандығы бойынша білім алғансыз, иә? Бірақ қазіргі таңда сіз есепшінің көмекшісі болып жұмыс істеп жүрсіз. Жасыңыз 28-де, бір қызыңыз бар тәрбиелеп отырған, бір жарым жаста, иә? Аты кім? Мейірім. Көрдіңіз бе, мен барлығын біліп отырмын, иә? Көріп келдігім бар сияқты ма? Жақсы, бүгін сізге жанкүйер болып ініңіз келіп отыр. Қош көрдік. Қош келдіңіз. Атыңыз? Айбек болады есімім. Айбек, қош келдіңіз. Мерейге қандай тілек тілейміз? Ал енді Мерей аға, сізге бірінші сабырлық, сәттілік және жеңіс 10 миллион теңге болсын. Жақсы. Рахмет, көп-көп сабырлық, сәттілік, жеңіс 10 миллион теңгесіз қайтпаңыз дейді. Бізде сондай тілектеміз. Мерей, сізді ойын ережесімен сізге таныстыра кетейін. Сізге қазір 15 сұрақ қойылады. 5-ші сұрақ 20,000 теңге, 10-ші сұрақ 300,000 теңге, бұлар күймейтін сомалар. 15 сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, 10 миллион теңге ұтасыз. 50-50 досыңызға қоңырау соғу және залдағы көрермендердің көмегі сияқты жеңілдіктер беріледі. Ойын барысында белгілі бір сұрақтан қиналып жатсаңыз, жауап бере алмай, ойынды тоқтатып, ұтқан ақшаңызды алып қайтуыңызға болады. Ереже түсінікті ме? Түсінікті. Ойынды бастаймыз ба? Бастайық. Жақсы, бастаймыз ойынымызды. Бірінші сұрақ 1,000 теңге. Қазақ әніне сәйкес, жазда ауылына барған баланың алдынан не жүгіріп шығады? Құлын қошақан, бұзау бота. Бұ нұсқасы қошақан. Бұ нұсқасы қошақан. Жазда атам ауылына барып едім қыдырып. Дұрыс. Келесі сұрақ. Екінші сұрақ 2500 теңге. Барыс септігінің сұрағын атаңыз. Кімнің кіммен, кімнен кімге? Дұ нұсқасы кімге? Атау үлік, барыс табыс. Табыс. Дұ нұсқасы кімге? Дұрыс. Кімге, неге? Келесі сұрақ. Махаббат қызық мол жылдар романының кейіпкері. Ержан Ерлан, Елдос Ербол. Дұ нұсқасы Ербол. Дұ нұсқасы Ербол. Дұрыс. Махаббат қызық мол жылдар қайдекен қайда сол жылдар. Келесі сұрақ. Мұна актрисалардың қайсысы 2014 жылы Қазақ аруы байқауының жеңімпазы атанды. Аружан Жазылбекова, Қарлығаш Мұхамед Жанова, Гүлназ Жоланова, Ақбота Сейтмағамбет. Нақты жауабым жоқ, сондықтан залдың көмегін алсам. Залдың көмегін сұрағыңыз келіп отыр. Жақсы, құрметті көрермендер, Мерей сіздерден көмек сұрап отыр, қолдарыңызға пульттарыңызды алып,
қолдау көрсетіп жіберіңіздер. Сіздерге сұрақты оқи кетейін. Мына актрисалардың қайсысы 2014 жылы Қазақ аруы байқауының жеңімпазы атанды? Аружан Жазылбекова, Қарлығаш Мұхамеджанова, Гүлназ Жоланова, Ақбота Сейтмағанбет. Дауыс беріңіздер. Көрермендеріміз дауыс берді. Б нұсқасына 15, Д нұсқасына 34%. Ал С нұсқасына көрермендердің 50% дауыс берген екен. Қосылам. Яғни Гүлназ Жоланова деп отыр. Гүлназ Жоланова, С нұсқасы. Көрермендердің жауабына қосыламыз. Жауабына қосыласыз, қабылдайсыз, иә? Қабылдайын ба осы нұсқаны? Қабылдаңыз. Жақсы, қабылдаймыз. С нұсқасы Гүлназ Жоланова. 2014 жылы Қазақ аруы байқауында жеңімпаз атанған Гүлназ Жоланова. Дұрыс. Дұрыс. Құттықтаймыз. Көрермендерге рахмет айтып қой. Рахмет. Ойынымызды ары қарай жалғастырамыз. 5-ші сұрақ 20 000 теңге алғашқы күймейтін сома. Оңтүстік Кореяда жасалмайтын көлік маркасы Nissan, Kia, Hyundai, Daewoo. А нұсқасы Nissan. А нұсқасы Nissan. Себебі Жапонияда. Себебі Nissan жапониялық компания дейсіз. Дұрыс. Nissan көлік жасалмайды. Мерей, сізді құттықтап қоюға рұқсат етіңіз. Сіз 20 000 теңгенің иесі атандыңыз. Сізде әлі екі жеңілдік бар. Ойынды жалғастырамыз ба? Жалғастырайық. Жалғастырайық. Ойынымызды жалғастырамыз. 6-шы сұрақ 40 000 теңге. Күн жүйесі шегінен тыс ғаламшарды қалай атайды? Инопланета, антипланета, экзопланета, дейпланета. Ғаламшар қалай атайды? Жеңілдік алайын. Жеңілдік пайдаланбақсыз. Yeah, 50-де 50. 50-де 50. Яғни сіз нақты бір нұсқаға қазір ойлап отырсыз. Анықтап алғыңыз келеді. Жақсы, компьютер онда екі дұрыс емес жауапты алып тастасын. Дұрыс емес екі жауапты. Міне, антипланета және экзопланета деген екі нұсқа қалды. Сіздің таңдауыңыз. Досыма қоңырау шалып көрейін. Жеңілдікті пайдаланып, жеңілдік. Досыңызға телефон соққыңыз келеді. Жақсы. Жақсы, Мерей, досына телефон соққысы келіп отыр. Өзі бір нұсқаны таңдады дегенмен пысықтап алғыңыз келеді ғой, солай ма? Иә. Yeah. Ұлықбек Мақұлбеков, Нұрғали Балғаев, Айдана Қалдарбекова есімді достарыңыз бар. Жаңатас қаласы, Алматы қаласы. Кімге телефон соғамыз? Ұлықбек Мақұлбеков. Ұлықбек Мақұлбековке телефон соғамыз. Жақсы, қоңырау соғайық қазір. Бұл кісінің мамандығы техник болып жұмыс істейді қазіргі таңда газ саласында. Газ саласының технигі болып жұмыс істейді. Ұлықбек ағай, ассалаумағалейкум. Алейкум салам. Бұл миллион кімге бұйырады бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Досымбек Өтеғалиев. Менің қарсымда сіздің ініңіз Мерей отыр. Мерей бір сұрақтан қиналып жауап бере алмай тұр. Көмектесіп беріңіз, естеріңізге сала кетейін. Сіздерде не бары 30 секунд қана уақыт бар. Осы 30 секундта жауап беріп, дұрыс жауапты беріп үлгерулеріңіз керек. Уақыт кетті, бастаңыз. Ұлықбек аға, күн жүйесі шегінен тыс ғаламшарды қалай атайды? Антипланета, экзопланета. Осы екеуін біреу. Антипланета. Күн жүйесінен шегінен тыс ғаламшар. Антипланета, экзопланета. Антипланета дейтін шығар, точно. 5 секунд. Өзім көрем дейді. Ұлықбек ағаңыз антипланета дейтін шығар деп тұрып, енді соңында өзің көр деді. Енді өзіңізге таңдау мүмкіндігін қалдырып отыр. Нақты бір жобаны нақтылап айтпады, сондықтан сіз қай нұсқаны таңдайсыз? Сон нұсқасы экзопланетаны таңдайды. Ойыңызды өзгертіп, yeah. Сон нұсқасын таңдағыңыз келіп отыр, иә? Қабылдайын ба? Қабылдаңыз. Жақсы, қабылдайық.
Мерей Мырзаны көп қинай бермейік. 2018 жылғы шілде айына дейінгі деректерге сүйенсек, әлемде, аспан әлемінде 3798 күн жүйесі шегінен тыс экзопланета бар екен. Өзімдікі ақлақ, өзгенікі шоқырақ деген осылай болды. Дұрыс. Ойнымыз жалғастырамыз. Жетінші сұрақ 60 мың теңге. Алғаш қай елде әйел адам президент болды? Хорватия, Уругвай, Аргентина, Филиппин. Аргентинада алғаш әйел адам президент болғанын білем. Хорватияда, бірақ ең алғаш. Сізге бір жәрдем қылайын. Ол оқиға 1974 жылы болған екен. Енді ертедегі патша замандарын айтпағанда, монархия кезін айтпағанда. Қай нұсқаны таңдайсыз, Мерей? Ды нұсқасы Филиппин, таңдап көрейік. Ды нұсқасы Филиппин. Сіздің нақты әрі сенімді жауабыңыз? Соңғы жауабым. Қабылдайын ба? Жақсы, қабылдайық. Ды нұсқасы Филиппин дейді Мерей. Сонымен, 1974 жылы жаңа айтқанымыздай алғаш рет Исабель Мартинес де Перон президент болып сайланған екен Аргентинада. Мерей, сізге көп-көп рахмет. Сіз енді сәл қателесіп кеттіңіз. Жаңа өзіңіз Аргентинада алғаш рет президент болғанын білетінмін деп айтып едіңіз. Сол пікірде қалу керек еді. Алайда ештең етпейді. Сіз бұл ойыннан құр қол қайтқан жоқсыз. 20 мың теңге ұтыс сіздің еншіңізде. Рахмет сізге. Сәттілік тілейміз. Сау болыңыз. Visa All in Gold картасымен Қазақстанның барлық банкоматтарынан комиссиясыз ақша алуға болады. Мерей Даниярды ойында 20 мың теңге ұтыспен аяқтады. Ендігі үміт қалған 8 ойыншыда. Ал болашақ миллионерлер, сіздерге сәттілік тілейміз. Іріктеу кезеңінің сұрағына назар қойыңыздар. Мына өлшем бірліктерін ауырынан жеңіліне қарай орналастырыңыз. Нұсқалары: грамм, тонна, килограмм, центнер. Дұрыс жауаппен танысып алайық. Тонна, центнер, килограмм, грамм. Қанша ойыншы дұрыс жауап берді екен? Міне, бірнеше ойыншы дұрыс жауап берген, ал бірінші болып жауап берген Яков Федоров. Құтты болсын. Яков, құттықтаймын сізді. Жүріңіз, ойынымызды бастайық. Біздің ойыншымыз Яков Федоров. Семей қаласының тумасы, бірақ қазіргі уақытта Алматы қаласында тұрады, иә? Рас. Жасы 33-те, Иса пайғамбардың жасында. Яков туралы енді көп айта беруге болады, өйткені әлеуметтік желіде жалпы ақпарат құралдарында танымал азамат, блогер. Осы Қазақстанның барлық аймақтарын түкпір-түкпірін аралап келген азаматтардың бірі, және сонымен қатар шетелде 50-ден астам мемлекетте болған. 51 мемлекетте болдыңыз, иә? Қателеспесем, сіз Үркер сыйлығында ұтып алған болатынсыз. Иә, осы жылы алдым. Осы Қазақстан туралы танымдық материал жазып. Иә. Өте тамаша, құттықтаймыз. Сізге бүгін жәрдемші жангүйер болып келіп отырған досыңыз Думан. Думан қапасы. Думан, қош келдіңіз. Рахмет. Жақыпқа не тілейміз? Жақып досым, қазақ тілін, туған тілім болмаса да, қазақ тіліне сеніп, біліміне сеніп, сәттілік тілеймін. Миллион ұтып алсаң, достарымды ұмытып кетпе.
Жақыптың ондайы бар ма? Қалтасында қаржы түссе достарын ұмытып кететіні бар ма не? Әлде бұған дейін байқамадыңыз? Әлі білмеймін, әлі ұтып алған жоқ әлі. Жақсы онда. Көреміз. Рахмет сізге көп-көп. Жақып, мен сізге ойының ережесін түсіндіре кетейін. Сізге қазір 15 сұрақ қойылады. 5-ші сұрақ 20 мың теңге, 10-ші сұрақ 300 мың теңге, бұлар күймейтін сомалар. 15 сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, 10 миллион теңге ұтасыз. 50-50 досыңызға қоңырау соғу және залдағы көрермендердің көмегі сияқты жеңілдіктеріңіз бар. Ойын барысында белгілі бір сұраққа жауап бере алмай қиналып жатсаңыз, ұтқан сомаңызды алып ойынды тоқтатуыңызға болады. Ереже түсінікті ғой. Бәрі түсінікті. Бәрі түсінікті. Ойынды бастаймыз ба? Бастайық ойынды. Бірінші сұрақ 1000 теңге. Құда 1000 жылдық, ал күйеу мәңгілік. 1 жылдық, 50 жылдық, 100 жылдық. Сонымен қай нұсқа? Ден нұсқасы 100 жылдық. 100 жылдық, дұрыс. Дұрыс, екінші сұрақ. Сайқымазақ қайда жұмыс істейді? Мектеп, кітапхана, аурухана, цирк. Сайқымазақ, негізі циркте жұмыс істейді. Негізі циркте жұмыс істейді. Дұрыс, циркте жұмыс істейді. Келесі сұрақ, үшінші сұрақ, 5000 теңге. Мен жастарға сенемін. Өлеңінің авторы кім? Мұқағали Мақатаев, Сәкен Сейфуллин, Мағжан Жұмабаев, Қадыр Мырзәлі. Шын айтсам білмеймін, сол себебі көрермендердің көмегіне жүгінгіңіз келеді. Жақсы, құрметті көрермендер, Яков, сіздердің көмектеріңізге жүгінгісі келіп отыр. Мен сіздерге сұрақты оқи кетейін. Мен жастарға сенемін өлеңінің авторы кім? А. Мұқағали Мақатаев, Б. Сәкен Сейфуллин, С. Мағжан Жұмабаев, Д. Қадыр Мырзәлі. Дауыс беріңіздер. Міне, көрермендеріміз дауыс берді. 11% А нұсқасы дейді, 62% С нұсқасы, 23% Д. Яғни С нұсқасына 62% дауыс берді. Келісемін. Көрермендермен келісесіз. Қабылдайық па? Я, қабылдаймыз. Жақсы, қабылдайық. С Мағжан Жұмабаев. Мен жастарға сенемін деп жырлаған арасында Мағжан Жұмабаев. Рахмет. Рахмет. Рахмет, ойынымыз жалғастырамыз. Төртінші сұрақ, 10000 теңге. Футболдан әлем чемпионатын ең көп женген ел. Франция, Германия, Бразилия, Испания. Бес рет футболдан әлем чемпионатын Бразилия женген. Сы нұсқасы Бразилия. Осы нұсқа. Сіздің нақты сенімді жауабыңыз? Я, Бразилия. Сы нұсқасы Бразилия. Қабылдаймыз. Германия 4 рет жеңген, Франция 2 рет, Испания 1 рет, ал Бразилия 5 рет жеңген. Дұрыс. Ойынымызды жалғастырамыз. Келесі сұрақ, 5-ші сұрақ, 20 мың теңге, алғашқы күймейтін сома. Төменде көрсетілген әскери шендердің қайсысы ең жоғары дәрежеге ие? Полковник, капитан, лейтенант, майор. Ең жоғары дәреже полковник. Яғни А нұсқасы. Я, А нұсқасы, полковник. Әрине, мына көрсетілген нұсқалардың ішінде ең жоғары дәреже ол полковник. Дұрыс. Жақып, сізді құттықтаймыз. Сіз алғашқы күймейтін сомы 20 мың теңгені ұттыңыз. Ойын жалғастырамыз ба? Жалғастырайық. Жақсы, жалғастырайық. Бізде екі жеңілдігіміз бар әлі. Алтыншы сұрақ, 40 мың теңге. Даосизмнің негізін қалаған кім? Дун Чжун Шу, Конфуций, Лао Цзи, Цзю Юань. Фух, қызық сұрақ. Мен 50-50 жеңілдікті аламын. Сіз жеңілдікті пайдаланбақшыз, е? Я. 50-50 жеңілдігін жақып пайдаланамын дейді. Компьютер 2 бұрыс жауапты алып тастасын. Конфуций емес екен. Дін мен философия элементтерін біріктірген Қытай ілімі. Лао Цзи ол өте
үлкен философ болған Қытайда. Мүмкін Лао Цзы, сол себі мен Цен нұсқасын таңдаймын. Цен нұсқасы? Цен нұсқасы Лао Цзы. Лао Цзы. Қабылдайым ба? Иә, қабылдайық. Қабылдаймыз. Бұл даосизм ілімінің негізін салған Лао Цзы. Дұрыс. Дұрыс, ойынымыз жалғастырамыз. Ойынымыз жалғастырамыз. Жетінші сұрақ 60 мың теңге. Жақыптың бір ғана жеңілдігі қалды. Қай мемлекеттің астанасы екі елмен шектеседі? Лихтенштейн, Словакия, Андорра, Монако. Жиһангез адам. Словакияның астанасы Австрия және Венгриямен шектеседі. Сол себебі менің жауабым Б нұсқасы Словакия. Б нұсқасы Братислава қаласы. Қабылдайым ба? Иә. Yeah. Жақсы, қабылдаймыз. Жақып толық жауап берді. Братислава Австрия және Венгриямен шектеседі. Дұрыс. Дұрыс. Құттықтаймыз сізді. Ойынымызды ары қарай жалғастырайық. 8-ші сұрақ 90 мың теңге. 16-шы ғасырда Венецияда тиынды қалай атаған? Фон, газет, такси, ракета. Өте қызық сұрақ. Өте қызық. Сіз мен аралаған мемлекеттердің ішінде, болған мемлекеттердің ішінде Венеция бар ма еді? Болдым. Болдыңыз. Италияда болдым. Бірақ қазір евро ғой. Досыма соғайықшы. Досыңызға телефон соққыңыз келіп отыр. Жақсы. Жақып досыма телефон соғам дейді. Үшінші жеңілдігін пайдаланбақшы. Жақыптың достарымен танысайық. Бақытжан Бұқарбай біздің ойыншымыз. Осы миллион кімге бұйырады бағдарламасына қатысты. Ғалымұрат Жүкел, Өркен Кенжебек. Бұл кісілердің барлығы да блогерлер, таныс адамдар. Кімге хабарласасыз? Өркен бауырыма айтам. Өркен Кенжебекке телефон соғасыз. Жақсы. Өркенге қазір телефон соғамыз. Өркен, ассалаумағалейкум. Уалейкумассалам, тыңдап тұрмын. Бұл миллион кімге бұйырады бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Досымбек Өтеғалиев. Менің қарсымда сіздің досыңыз Яков отыр. Яков, бір сұраққа жауап бере алмай қиналыңқырап тұр. Көмектесіп жіберіңіз, естеріңізге сала кетейін. Естеріңізге сала кетейін, сіздерде не бары 30 секунд уақыттарыңыз бар. Уақытты тиімді пайдалануға тырысыңыздар. Уақыт кетті, бастаңыз, Яков. Өркен, 16-шы ғасырда Венецияда тиінді қалай атаған? Фон, газет, такси, немесе ракета? Нені қалай атаған? 16-шы ғасырда Венецияда тиінді қалай атаған? Фон, газет, такси, ракета. Газета? Газета. Газета, газета. Жақсы, рахмет болын. Өркен Кенжебек газета деген нұсқаны ұсынды. Газет ол Италияның сөзі ғой. Сонымен? Сонымен Б нұсқасы газет. Өркеннің кеңесін қабылдайсыз? Иә, сенемін оған. Сенесіз? Б нұсқасын қабылдайық па? Қабылдайық. Қабылдаймыз Б нұсқасын. Мен қателеспесем, сіздің де есіңізге түскен сияқты. Иә, иә. Жаңа Өркенге телефон соққан кезде, қазір біз пайдаланып жүрген газет сөзі негізінде осы тиын деген мағынадан шыққан. Дұрыс, газет. Газет. Ойнымыз жалғастырамыз. 9-шы сұрақ 150 мың теңге. Жақыпта ешқандай жеңілдік қалмады. Мэрилин Монроның шын есімі кім? Норма Джин Монтерсон, Гледис Роземонт, Габриэль Перл Бейкер, Барбара де Деньес, Диенес. Барбара де Диенес. Норма Джин Монтерсон Мадоннаның шын есімі шығар. Немесе Мэрилин Монроның шын есімі кім? Гледис Розмонт емес, Барбара де Дионес емес,
Норма Джин Монтерсон немесе Габриэль Перл Бейкер. Барбара Дэниелс. Тәуекелге барам. Цен ұсқасы. Габриэль Перл Бейкер. Жақсы. Сіз тәуекелге барғыңыз келіп отыр. Сізде енді 4 нұсқа барлығы да тұр. Әрине, ешқандай жеңілдік жоқ. Бірақ сіздің мүмкіндігіңіз бар екен, есіңізге салып қою мен үшін парыз. Сіз қазіргі уақытта 90 мың теңге ұтып отырсыз. Ойынды тоқтатып, осы ұтқан сомаңызды алуыңызға да болады. Немесе жаңа айтып отқан өзіңіз бір нұсқаны таңдап, ойын жалғастыра аласыз. Мен үшін айтсам, мен үшін осы креслода, осы орында отыру өте үлкен жетістік. Жақсы. Сонымен қай нұсқа? Сонымен А нұсқасы Норма Джин Монтерсон. Норма Джин Монтерсон. А нұсқасы. Жаңа С нұсқасы дедіңіз, енді А-ға өзгерді пікіріңіз. Солай ғой, қазір. Жақыптың нақты соңғы шешімі. С нұсқасы Габриэль Перл Бейкер. С нұсқасы Габриэль Перл Бейкер. Қабылдайын ба? Қабылдаймыз. Америкалық танымал киноактриса, әнші әрі модель Мерлин Монро, барлығымызға белгілі танымал адам. Ол кісінің есімі негізінен Норма Джейн Монтерсон болған. Сіз негізі білдіңіз, басында сол нұсқаны айтқан болатынсыз, дегенмен пікіріңіз аяқ астынан өзгерді. Әрине, бұл ойын, ондай-ондай жағдайлар болады. Сізді құттықтаймыз, сіз бұл ойыннан құр қол қайтқан жоқсыз. Рахмет. 20 мың теңге ұтыс сіздікі. Рахмет. Сапарларыңыз сәтті болсын әрдайым. Рахмет. Сәттіліктейім, жолыңыз болсын. Сбербанк онлайн жүйесі ішінде Сбербанк Қазақстанның кез келген картасына комиссиясыз ақша аударыңыз. Жиһангез блогер Яков Федоров 20 мың теңгемен ойынды аяқтады. Біз ойынымызды ары қарай жалғастырамыз. Құрметті ойыншылар, сіздерге тағы бір мүмкіндік беріліп тұр, осы мүмкіндікті қалт жібермей пайдаланыңыздар. Іріктеу кезеңінің сұрағына назар аударыңыз. Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Ресей астаналарын ретімен орналастырыңыз. Нұсқалары: Мәскеу Астана, Бішкек Ташкент. Бұл сұрақ ешкімге ешқандай қиындық туғызбаған шығар. Сонымен дұрыс жауаппен танысайық. Астана, Ташкент, Бішкек, Мәскеу. Қанша ойыншы дұрыс жауап берген? Барлық ойыншы дұрыс жауап берген, ал бірінші болған Мәди Жандыбай. Құтты болсын, Мәди, ортаға келіңіз. Мәди, құттықтаймын сізді. Жүріңіз, ойынымызды бастайық. Мәди Жандыбай, Алматы қаласының тұрғыны, жасы 26-да, бойдақ, әлі отбасын құрмаған, сіз Абылайхан атындағы халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетін бітірдіңіз. Яғни, сіз бірнеше шет тілін білетін шығарсыз. Тек ағылшын тілін ғана. Ағылшын тілін жақсы білесіз, өте тамаша. Сізге бүгін жанкүйер болып келіп отырған досыңыз. Абзал. Досыңыз Абзал. Абзал, қош келдіңіз. Қош көрдік, саламыз ба. Мәдиге қандай тілек тілейміз? Әрінде енді бүгінгі сайыстан сүрінбей өтіп, қойылған сұрақтардан байыппен, оқытылыппен қарап, сүрінбей өтіне тілектеспіз. Жақсы. Біз де Мәдидің сүрінбеуіне тілекшіміз. Мәди, сізге ойынның ережесін түсіндіре кетейін. 15 сұрақ қойылады. 5-ші сұрақ 20 мың теңге, 10-ші сұрақ 300 мың теңге, бұлар күймейтін сомалар. 15 сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, 10 миллион теңге ұтасыз. 50-де 50 досыңызға қоңырау соғу және залдағы көрермендердің көмегі сияқты жеңілдіктер бар.
Және ойын барысында белгілі бір сұраққа жауап бере алмай қиналсаңыз, ойынды тоқтатып, ұтқан ақшаңызды алсаңыз болады. Ереже түсінікті ме? Түсінікті. Уақыт созбай ойынды бастағанымыз жөн шығар, е? Бастайық. Бірінші сұрақ 1000 теңге. Мақалды жалғастырыңыз. Білім инемен. А. Құдық қазғандай. Б. Шырақ жаққандай. С. Киім тіккендей. Д. Үй салғандай. А нұсқасы құдық қазғандай. Білім инемен құдық қазғандай. Дұрыс. Келесі сұрақ. Екінші сұрақ 2500 теңге. Бір ғасырда неше жыл бар? 100, 1000, 10, 50. Бір ғасырда 100 жыл бар. Бір ғасырда 100 жыл бар. Дұрыс. Үшінші сұрақ. А студия тобының атауындағы А әрпі қандай қаланы білдіреді? Ақтау, Атырау, Алматы, Арқалық. А студия тобында Алматы топ. Алматы. Алматы. С. Дұрыс. С нұсқасы. Келесі сұрақ. Төртінші сұрақ 10000 теңге. Баскетболда бір топта неше ойыншы болады? А 4, Б 5, С 6, Д 7. Топта. Спорттың қай түрімен шұғылданасыз, қызығасыз? Баскетбол ойнадыңыз ба? Футбол, теннис, баскетбол ойнамаған. Оған жақындығым жоқ, сондықтан да. Баскетболда. Бір топта онда қанша ойыншы болады? 5 ойыншы. Қай нұсқа? Б. Б нұсқасы. Қабылдайын ба? Иә. Yeah. Жақсы. Баскетболда дұрысы? 5 ойыншы болады. 5 ойыншы болады. Дұрыс. Келесі сұрақ. Біз алғашқы күймейтін сома 20000 теңгеге келіп жеттік. Бесінші сұрақ. Джефф Безос негізін қалаған компания. Microsoft, Amazon.com, General Motors, Intel. Джефф Безос негізін қалаған компания. Microsoft'ың Билл Гейтс, Intel. Intel емес. 2018 жылы осы Джефф Безос Forbes журналының рейтингі бойынша әлемдегі ең бай адам атанды. Қай компанияның негізін қалады? Бұл сұрақтан азап қиналып тұрмын, сондықтан да көрермендерден көмек сұрасам деген. Көрермендерден көмек сұрамақшысыз. Жақсы. Құрметті көрермендер, мәди жеңілдікті пайдаланғысы келіп отыр. Қолдарыңызға пульттарыңызды алып, дауыс берсеңіздер, сіздерге сұрақты оқи кетейін. Джефф Безос негізін қалаған компания А Microsoft, Б Amazon.com, С General Motors, Д Intel. Дауыс беріңіздер. Міне біздің көрермендеріміз дауыс берді, сізге барынша қолдау көрсетті. А нұсқасы 44% дейді. Б нұсқасына 7%, С нұсқасына 25%, Д нұсқасы 24%. Алайда көрерменнің пікірі дұрыс болады деген ешқандай заңдылық қағида жоқ. Таңдау еркі әрдайым өзіңізде, барлық жауапкершілік өзіңізде. Microsoft'тың негізін қалаған негізінен Билл Гейтс. Иә. Amazon.com Amazon емес. Сондықтан да көрермендердің екінші жауабы General Motors деп ойлаймын. Яғни сіз С нұсқасын 25%-дық нұсқаны таңдағыңыз келіп отыр, иә? С нұсқасы сіздің соңғы әрі нақты жауабыңыз. General Motors. General Motors. Қабылдайын ба? Кәдімгідей ойланып тұрып қой. Сіздің әлі екі жеңілдігіңіз бар. Дегенмен көрермендер сізге көмек берді. Досыма қоңырау шалайын дедім. Досыңызға қоңырау соқпақшысыз. Жақсы. Сұрақ шаласып тұрмын. Досыңызға қоңырау, мәди досына қоңырау соғам дейді. Мәдидің достарымен танысайық. Кімге телефон соқпақ?
Ерұлан Сейдуәлі, Айдар Нұрмыш және Дархан Сағынбеков есімді достарыңыз бар. Кімге телефон соғамыз? Айдарға хабарласайық. Айдарға, Айдар Нұрмыш Алматы қаласының тұрғыны, Айдарға телефон соғайық. Мәди қазіргі таңда Алматы қалалық кәсіпкерлер палатасында жұмыс істейді. Мәдидің негізгі мақсаты осы қоғамның дамуына барынша үлес қосу, кәсіпкерлікті дамыту, кәсіпкерлікпен айналсам дегендерге барынша қолдау көмек көрсету. Әрине. Міне, құрметті көрермендер, Алматы қаласында кәсіпкерлермен кәсіпкерлікпен айналсамыз десеңіздер, Мәдиге жолығуларыңызға әбден болады, солай ма? Дәл солай. Жақсы, біз қазір Айдарға телефон соғып жатырмыз. Айдар, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Бұл миллион кімге бұйырады бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Досымбек Өтеғалиев. Менің қарсымда сіздің досыңыз. Я, қателеспесем, Мәди отыр. Мәди бір сұраққа қиналын қырап тұр. Мәдиге көмек көрсетіп жіберіңіз. Естеріңізге сала кетейін, сіздердің бар жоғы 30 секунд уақыттарыңыз бар. Уақытты тиімді пайдаланыңыздар. Уақыт кетті, бастаңыз. Айдар, Джефф Безос негізін қалаған компания. Microsoft, Amazon, General Motors, Intel. Джефф Безос. Джефф Безос негізін қалаған компания. Microsoft, Amazon, General Motors, Intel. Так, Джефф Безос. Я, Джефф Безос. А, Джефф Безос. Безос, Безос. 8 секунд. 5 секунд. Так. Amazon. Amazon. Айтып қалды бір нұсқаны. Бұл нұсқасы Amazon.com. Amazon деді ғой деймін, мен кішкене қағыстау естідім. Яғни бұл нұсқасы деп сіз дәл солай естідіңіз, иә? Иә. Қабылдайық па? Қабылдайық. Қабылдаймыз. Америкалық кәсіпкер Джефф Безос расымен де Amazon.com компаниясын құрған болатын. Бесінші сұрақ сізге қиындау соқты. Сіз екі бірдей жеңілдігіңізден айрылдыңыз. Дегенмен сәттілік тілейміз. Алда әлі бір жеңілдігіңіз бар. Және сіз 20 мың теңге ұттыңыз. Сізді құттықтаймыз. Ойын жалғастырамыз ба? Әрине. Жалғастырамыз. Өкінішке қарай бізге берілген уақыт аяқталды. Құрметті көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі аптада кездескенше сау саламат болыңыздар.